қалайсың, еңлік? Қош келдің. Таңдарлы болсын. Еңлікті бәріңіз жақсы танисыздар. Біздің Қазақстан ұлттық арнасындағы Қазақстан дауысы балалар жобасының қатысушысы және біздің көрермендердің көзайымына айналған керемет әнші. Я, қымбатты көрермендер, Гүлеке айтып кетті, осы балалар жобасының ең жарқын қатысушыларының бірі бүгін Еңлік бізде таңғы шоуда. Еңлік, қош келдің. Енді бүгін Еңліктің жаңалығы бар, Гүлеке. Бүгін бізде дәл осы Қазмедиа орталығында Балапан телеарнасының ұйымдастыруымен сағат 15:00-де киноконцерт залында заманауи балалар әндері республикалық байқауының жеңімпаздарын марапаттау кеші өтеді. Енді сол кештегі жеңіске жеткен ән орындайды Еңлік. Қандай ән? Еңлік алдыға жылжысаң болады. Біз Еңлікпен жақсы таңдайын болып тұрмыз, көрдіңіз бе? Әдемі. Әнімнің аты қазір жоқ, құпия. А, құпия айтуға болмайды. Жақсы. Шыққаннан кейін біле жатамыз. Иә, ол әнді егер тыңдағыларыңыз келсе, естегілеріңіз келсе, қымбатты біздің көрермендер, сіздерге құлақ қағыз, бүгін сағат 15:00-де Қазмедиа орталығының концерт залында өтетін, кешке келіңіздер, Еңліктің жеңіске жеткен әнін тыңдайсыздар, солай ғой. Енді осы ретте Еңлік өзіңнен сұрай отырайық. Енді Гүлекең айтып кетті жаңа Қазақстан дауысы балалар жобасының қатысушысы деп, не өзіңнің өнер көрсеткен кезіңнен де бір кішігірім үзінді қазір көрерменге ұсынуға біз дайынбыз. Ендеше дауысын қосайық. Тобына барғысы келеді негізі. Бірдеу қаратам, әйтеуір таңдаймын. Жаңа ту жайлайып жатырмыз оны, Еңліктің дауысында бір қазақтың кең байтақ бір даласы суреттелетін сияқты, бір самалы жел ескенде бірден бір табиғат көз алдыңа елестейді, кең дала елестейді. Енді Еңліктің өзінен сұрап отырайық, мына жобадан кейін Еңлік қалай өмірің қаншалықты өзгерді? Көшеде адамдар танып жата ма? Еңлік, сен артқа қарай қаша берді, алдыңа жақындар жаным. Қалай өзгерді өмірің? Өмірім жақсы жағына қарай өзгерді. Көшеде адамдар танып жатады, және де әлеуметтік желіде көп тарағаннан кейін менің инстаграм парақшамда көп деген оқырмандарым жиналып жатыр. Көбейді саны, иә? Иә, және де Қазақстан дауысы балалар жобасына көп деген рахметімді айтамын. Енді осы Қазақстан дауысы балалар жобасынан кейін басқа да жобаларға шақырулар алып жатырсың ба? Иә. Қатысып жатырсың ба? Иә. Барлығы сәтті өтіп жатыр ма? Тамаша. Енді мынадай үнмен, мынадай дауыспен, мынадай диапазонмен менше Еңліктің әлі де қазақ өнері, қазақ сахнасында өзінің бір ойып тұрып орнын алатынына біз сенімдіміз. Бұл тек қана басы. Иә, енді осы бір бойыңдағы биязылық, осы бір өнеріңмен қазақ қызына тән әдемілігі, әдемілікпен көрерменді баурай бер. Еңлікжан, шын жүректен тілектеспіз, сәтті өтсін. Иә, Еңлік көп сөйлемейді, Еңлік тек қана керемет әндер орындайды. Еңлік, саған бүгінгі концертте жақсы өнер көрсетуіңе шын жүректен тілектеспіз. Күнің сәтті өтсін жан, көргенімізге қуаныштымыз.